Өнерлінің өрісі кең. Бөрлі аудандық балалар өнер мектебінің көркем сурет бөлімінде 164 оқушы білім алады. Олардың көпшілігі шығармашылық байқаулар мен фестивальдердің жеңімпаздары мен жүлдегерлері. Кәсіби суретші болуды мақсат тұтқан балалар да бар. Бұл суретті мен 5 күн бұрын бастағанмын. Бұл менің кішкентай анимациялық фильмнің кейіпкері апамыз. Алпамыс пен Мақсат бала кезден тайғылындай тепсіп бірге өскен. Екеуінің де арманы асқақ, мақсат айқын. Уақыт өте келе достардың арасында бәсекелестік пайда болып, кім мықты екендігін бір-біріне дәлелдеп бағады. Дегенмен әркім өз мүмкіндігінен аса алмайды. Қобыландының қысқа метражды анимациялық фильмінің желісі осылай құрылған. Фильм арқылы Қобыланды өз замандастарына достықтың қадір-қасиетін ұғынуға шақырмақ. Өнерлі өрен бұл фильмнің жарыққа шығуына қызу жұмыстанып жатыр. Суретпен кішкентай кезімнен бастап айналысып жүрдім. Маған графический суреттер қатты ұнайды. Болашақта өзімнің анимациондық фильмін шығарайын деген мақсатым бар. Сценарий да жазып қойдым, бірақ әлі де анимация толық дайын емес, оған сурет салу керек. Ғаламтор бар жерде иллюстрацияда сұранысқа ие екендігін Қобыланды жақсы білет. Жас суретші заманауи өнердің қыр-сырын ресейлік, америкалық суретшілерден үйренген. Онымен қоса жас суретші қылғаламмен де сурет салғанды жаны сүйеді. Оның енді ерекшелігі ол компьютермен сурет салғанды ұнатады, түрлі графикалық редакторларды жұмыс жасайды, фотошоп, зебраж, тағы да басқа түрлі графикалық редакторларда жұмыс жасағанды ұнатады өзі, және жұмыстар да бар. Қобыландының әр туындысында өзіндік ерекшелік байқалады, айналасына айтары бар. Облыстық республикалық түрлі байқауларда топ жарып жүрген жас талант осы салада білім беретін оқу орнының студенті атанғысы келеді. Өйткені оның арманы мультипликатор болып, қазақ анимациясына өзіндік үлесін қосу. Айым Қабілбарқызы, Алтынбек Майкенов, Ақжайық арнасы.